Күннің esas вақалары ақта тариф етмеге азырмы. Студияда мен Султан Истакаева çalışам. Хайырлы ақшамлар. Белі Қырым татар yazıcısı Аблязиз Велиев 80 yılығыны қайдетті. Кезлевдегі Исмаил Бей қасабасында екі соқақ тамир етіліп башланды. Ялтада 66-й көз чечек бала açıldı. Bu sene nasıl yanı çeşitler taqdim etildi. Кезлевде карате boyunca Butun Rusya yarışı geçirildi. Ukrayna'nın faşist baskıncılarından azat etilif konu kardeş halklarının umumi tarihini hatırlatkan bir tarihtir. Ama bugün Rusya ve Ukrayna için umumi olgan Ukrayn karamanlarını komşu devlet grajdanlarının anından yok etmeye tırışalar. Bu haqda Sergey Aksyonov o'zining Facebook sayfasında yazdı. Cumhuriyetinin yol başçısı Ukrayna için kurashda 3 milyondan ziyade Sovet askeri elak olganını kaydetti. Украина территориясында Қызыл Ордунун буюк арби операциялары олып кечкенini акта хатırlayмыз. Олар Сталиннің 10 дарбесі сайысына кірділер. Біз кене умуми қараманларымызны доғма Украиналы олғанларыны хатırlayмыз. Бу Павел Рыбалка ве Семен Тимошенко маршалары, генерал Иван Черняховский, Совет бірлігінің уч дефа қараманы Иван Кожедуб, партизан командиры Джесюр Сидор Ковпак ве эфсаневи истихбаратчы Евгений Березняк, Павел Судоплатов ве бенлерже белі олған ве олмаған башқа қараман. Yılının başından beri Kırım'da 7 milyonga yakın adam rahatlandı. Bu rakam keçken senege bakkanda 10%ga artkaçtır. Bu haqda Kırım Cumhuriyeti'nin yolbaşçısı Sergey Aksyonov haber etti. 2019 senenin mevsimi Yarımada'nın post-sovet devrinden endi en muvaffakiyetle dep tanıldı. En çok turist Moskva, Sankt-Peterburg, Privolжье, Ural federal okruglarından keli. Çetel yönelişler arasında birinci yerini Ukrayna ala. Rahatlanganlarının yarıdan ziyadesi Kırım köpründen keçip keleler. Кезлевнің Исмаил Бей қасабасында yollar құруcılığının ikinci basamağına keçtiler. Buna federal büdjetten kararnen 150 milyon rubley ayrıldı. Eki sokakta işler başlandı. Bu Dostluk ve Abdurrahim Reşidov adına sokaklar. Devamı bizim levhamızda. Эко-экскаватор ве 15 тензияде işçi bu yerde iş бірді қағабылы тоқты атмайтыш қызметчілер Кезлев янындaki Исмаил Бей қасабасында құруcılığının ikinci basamağına keçtiler. Federal maqsadlı programmanın lehası boyunca birinci növbette Dostluk ve Abdurrahim Reşidov sokaklarında muvazi şekilde işler başlandı. Şefik Ablalimov Исмаил Бей mikrorayonuna koçup kelgen birinci sakinlerden biridir. O bu vakаны tap 90-cı senelerden beri beklegenini kaydetti. Очень сложно было эти годы. Уже мы ни во что не верили. Только обещания. И вот наконец-то сейчас люди все довольны. Хоть к Новому году обещают сделать. Лиха çerçevesinde 6 metrlik kenglikte yol ve iki taraftan kaldırımlarının yapılması nazarda tutula. Obyektni nezaret etmek için Devlet Milletler Ara Komitetinin reis muavini Elmar Mambetov, şehir memuriyeti ve araba yollar hizmetinin vekilleri keldiler. Bugünkü kunde işlerinin grafiki tasdiklandı. В дальнейшем уже после того, как будут сделаны данные улицы, подрядчик будет поэтапно переходить к следующим улицам, дабы не допустить ситуации, как по первому этапу, когда корыто вырыли, а после этого, не успев положить ЧПС и щебень, люди были вынуждены передвигаться и в таких условиях. Шымдыкы вақыты бірінші басамақта бежерілген ішлер тоқтатылды. Тыш қызметші вазифесіні бежеріп оламады. Оңың анлашма бұзылды. Тыш қызметші араштырыла. Илерде оның анлашма тізілежек. Ветек бұндан сон ішлер девам еттірілежек. Екінші басамақ бойынша ішлерінің кележек сене екінленмесі планлаштырыла. Бұл федераль мақсадлы программа объектлеріне, яғни құрылы атқан мектеп ве балабақшасына алып барған yollardır. Фатиме Сейдаметова, Севиля Меметова, Эрвин Эмиралиев, Миллет үшін. Ахмеджеттеке раhatlıq бақчаларының сабық müdiri Александр Шабанов ақланды. Қырымның юқары махкемесі ona қаршы чықарылған үкімлі лағу етті. Шабановның Медениет ве раhatlық бақчаларының бірлешмесі деген идаренің müdir muavini Олег Батишевның көтеклевде қабатлаған еділер. Ағымдаки сене март айында Ахмеджеттеке Демирьол район махкемесі Александр Шабановға шартлы оларақ 4 yılға азатлықтан марум етілу жазасыны тайын етті. Иш бақылғанından yarım yıl keçken son aynı mahkeme öz kararını deneştirdi. Рустем Эмиров вефат etdi. Belli santraçnen vidalaşmaq için yüzlerce insan keldi. 70 yaşlı Rustem ağa infarkt sebebinden keçindi. Mevzunu Muhammed Zikiryayev devam edecek.
Альхамдулиллахи раббил аламин, ар-рахманир рахим, малик яумиддин, ияка набуду ва ияка настаин. Бүгін yüzlerce vatandaşımız belli Kırım-Tatar Santıraç oyuncusu Rustem Ağa Emirov'nen vedalaşmak için keldiler. La ilahe illallahu. Rustem Ağa Emirov'ның tuğanları, dostları ve zenatdaşları için bu apansız ölüm oldu. Rustem Emirov Uzbekistanda doğdu. Onun yaşlığı Angren şehrinde geçti. O geologlar teknikumda tahsil aldı. 6 yıldan ziyade geolog olarak çalıştı. Bundan son Halk Hocalığı institutga okumağa kirdi. Stroybankta çalıştı. 1977 senesi Kurantasının beraber Kırım'a avdet oldu. Mında biznes ve cemaat işinin uğraştı. O Altın Beşik adlı klubunu teşkilatçısı edi. Главная цель этого клуба была помощь в создании семейных пар. Сейчас молодежь испытывает определенную проблему, судьбы разные, у кого-то второй, там, третий брак. И вот как-то помочь воссоединиться и создать семью, вот этот клуб знакомств очень активно помогал и способствовал этому. И до последнего времени такая работа проводилась. Rustem Emirov Kırım'ның belli santraç oyuncusu edi. O bu sport çeşidi boyunca turnirlerde teşkil etti. Около 10 лет назад он организовал шахматный турнир между сборными крымских татар и сборной Турции. Турки приехали в Симферополь, он смог оплатить этот приезд, оплатить этот турнир, и сборная крымских татар тогда одержала победу. Очень такое интересное мероприятие, оно практически здесь впервые на территории Крыма, и это организовало не государство, это организовало частное лицо Рустем Аға Эмиров. Bizim телеканалымыз Эмировлар қонантасына терен тайзелер білдірем. Мухаммед Зикиреев, Рафаэль Вахидов, Millet üçün. Ноябрьнын бірінден башлап 4 ай давамында Қара Денізде балық тұтылығы ясақ етілежек. Бұл вақыт сыныржылар идаре ве девлет органларының векілері профилактик ве тешкерюв тәдбірлеріні кечірежеклер. Бұл вақта идаренің матбуат қызметі білдірді. Қанун бұзыжыларға қаршы есе мемури месулиетлік бұйық жереме ве балық мүлкиетінің мұсадыресі қоланылажақ. Экабин 19 сенесі ноябрьнын борынден, экабин 20 сенесінің февраль 28-ні Қара Денізде балық тұтылығы ясақ етілежек. Ялта Дениз тіджари портындан Ялтадаки водопадны адлы өзеніне же. Ялтаның меркези пекітілген ялы кенарындан Артек портының акваториясына қадар. Кефе көрфезінде кефенің меркези ескелесінден Чумка бұрын ескелесіне же. Қарадақ табиқ құрығындан Толсты бұрынына же Меганом бұрынынан Пещерный бұрынға қадар. Қырым көпірінде мемори ярықлану теслерден кече демір yolының кемер қысмында 400-ге яқын қандил бияс ве қырмызы диодларнен янды. Умумен система 2 беңден зияде лампадан ибарет. Идаренің матбуат қызметі хабер еткені кебі донатыма тешкерувлері айры этапларнен кечірілежек. Yolының сонында yolының 1 километр Русия байрағы түслерінде ярықланажақ. Бұл ал yol әрекетінің іштіракчилеріне кедер етмейжек. Триколорны яқшы авада сәйлден де көрмеге мүмкін олажақ. Қырымның чоқ қатлы evlerinde ескі лифтлер денештірілежек. Бірінші көтерілув машиналары ярамадамызға енді кетірілді. Бұл 62 зиманеви донатыма. Яны лифтлерінің епісінде керекли шейлер бар. Тұтқыч, күзгу, брайль, урфатынян чығырув дөгмесі, қапыларда ачылу қапатылув незареті ве ең әсасы лифтлер энергия сақланув системасының тәнленген. Бұл іштерге жүмкури бюджеттен 150 000 рубли айрылды. Көтергіч механизмлеріні лифтлерінің Куланув тарихы біткен evlerde қояжақлар. Бұл елі Қырым чоқ квартиралы evlerінің капитал тамир ішлері бойынша региональ фонд Москвадан келген тешкилятнен 400 лифт донатмасының денештірів аққанда аңлашмалар имзалады. Данные 62 лифта – это, в принципе, остановленные лифты, да, за исключением там, некоторых домов в Ялте. Как распределяется? 44 лифта – это Ялта-Алушта, значит, 9 единиц Симферополь, 8 единиц Черноморская и по 1-2 единицы – это там остальные районы. То есть. И, в общем, 62 лифта, те, которые остановлены и не работают, мы планируем заменить до конца 2019 года.
Белли Крым татар язычысы, тәржіман сатыражи ве журналист Аблезис Велиев 80 яшыны толдырды. Байрам тедбіріні осой соплары, достлары ве сарвдашлары нен біраберлікті Крым татар театрынды қайдетті. Юбилярның иджады ве оның мұвақиетлері аққында бізім левхамызда. Бу акшам ижра этилген эр-бір ветешекер сөзлері тек бір адамға Аблезис Велиевге бағышлана. Белли язычы 80-нчы doğan күнүнү кайдете. Санада яңғыраған чоқ сесірлеріні Аблезис аға язды. Оларда о ана ватанымызға севгі ве Крым дүлберлігіні тасвирледі. Язычы шақа жоларақты Белли. Жан yürekten onu hayırlayımız 80 yıllık юбилейini ve elbette Allah bersin da ilerideki olgan юбилейлерде böyle güzel konsertler, toplaşular geçirip ve kaydetmeye onun юбилейлерін ileride de. Белли язычы журналист ве жематыр бабы яшайшны Крым татар эдебиятына бағышлады. Гурбетлікте туған тіліміздің сақлап қалуына исе қошты. Крымға вдет олған сон 8 ел девамында радиода Крым татар тілінде өзінің рубрикасына алып барды. Эсерлеріні фуаль суреттене шыретіп башлады. Он и переводчик, он и писатель. У него 79 изданий книг. И 80-е, к 80-летию он еще готов к изданию. Аблезис Велиев Крым татар эдебиаты ве журналистикасы саларының темелжелерден бұрыдыр. 2007 сенезі Чобан зады мукафатынан наил олды. Бозым телеканалымыз хайырлабларға қошыла ве Аблезис ағамызға жади муафақиет ве озун омор тілей. Фатиме Сейдаметова, Фериде Якубова, Рафаэль Вахидов, Меллет Ичун. Никита Небатат бақчасында ел кешірілген 66-й хризантема балы açıldı. Бұ тәдбір бұтын мемлекеттен беңлерже туристлеріні желпеті. Бұ сене зияретчілерге яны күш чечеклерінің чешітлеріні сечмектен ғайры оларға ат бермек имканы да пейда олды. Мевзуны мұхберіміз София Шукурова девам ете. Никита Небатат бақчасындаки күз чечеклер балы бұл сене юбилейні қайдеті деп саймаға мүмкін. Хризантема чечегінің үстінде селекция ишлері башланғандан 80 ел кечті. В этом году мы получили документы на 2 сорта хризантемы крупноцветковой. Это хризантема египтянка, которую вы можете видеть здесь, и хризантема лепестковый дождь. Особенности этих сортов заключаются в том, что они относятся к группе крупноцветковых хризантем, но имеют очень раннее цветение. Практически некоторые из них зацветают даже раньше, чем сорта мелкоцветковых хризантем. Бу елы египтянка адлы чечек ilk sefer тақдим етілді. Бу en erте гулеген чечеклерден бірі. Оны бу бақчада чықардылар. Бақчыван, селекционер ве ландшафт дизайнерлері бу сене ажайып чечеклер композициясыны яратмаға тырыштылар. Композиция построена в виде 8-лепесткового цветка, который находится в центре, и лепестки отходят от центра по всему полю. Это будет видно только сверху, наверное, да? Ну, в общем-то, да. Сверху можно будет увидеть. У нас есть прекрасная смотровая площадка, с которой можно будет рассмотреть всю экспозицию. Бу елки парата күз чечегінің 500-ге яқын чешті тақдим етілді. Кешкен сенеге бақанда бу 200 чешітке зиядедір. Хризантемалар 1 гектарның 3-тен бірінде сачылған шекіл ве ренклерінің чешітлігі әр-бір зияретчіні айретте қалдыра. Я приехала из Ростова-на-Дону. Сегодня ночью ночным автобусом. Очень устала, но я сейчас такая довольная, потому что красота необыкновенная. Великолепно, чудесно. Мы, крымчане, очень рады за Крым, что он цветет, расцветает, что очень много людей посещает нашу родную землю нашу. Очень рады из Мелета встретить хороших, красивых людей. Были как-то в мае. Цвели тюльпаны, тоже было очень красиво. Ну, а хризантема вообще мой любимый цветок. После 7 ноября. Вот тогда оно все будет, по-моему, расцвевшее. Мы обычно 10 ноября приезжаем. А это приехали, потому что погода хорошая. Пчелиный рай, Млечный путь ве мис вселенная. Айны более оригиналядlarını туристлер яны чешішлер үшін тевсие етелер. Более имкан оларға тек бу сене берілді. Бу селекцион номинелеріне есе бір қач ел девамында яраттылар. Из новинок селекции будут представлены 94 гибридные формы. Из них 40 крупноцветковых и 54 мелкоцветковых. На следующий год они будут размножены в достаточном количестве. Большинству из них будут присвоены названия, и посетители выставки могут увидеть их уже в большем массовом представлении. То есть на следующий год мы опять побьем рекорд? Думаю, надеюсь, да.
хризантема бу кеч кус чечегыдыр. Ойылның бу мевсімінде ярымадамызны яраштыра. Айны шу себептен шымды да эпсі чечеклер açmadı. Кус чечеклер балы декабрның ортасына қадар девам етecek. Onun için bu дүлберлікні корып етіштірмеге істегенлерінің да вақытлары бар. Надия Исаева, София Шикурова, Эльдар Заитов, Милет үшін. Қырым пайтақтындaki тарих музейінде Ахмеджет Йошкар Ола Дослух көпірі адлы сергі açılды. Экспозицияда Мари халқының китаплары, фоторесімлері, милли киімлері тақдим етілді. Бұл сергі арқалы Қырым сәкенлері Мари Эл Жұмхуриетінде яшаған тамыр халқының медениетінен таныш ола білелер. В 2017 году был подписан договор о сотрудничестве между нашими городами. Город Симферополь, замечательный, интересный город с культурной, исторической, огромной историей. И, конечно же, город Йошкар-Ола, которому в этом году тоже исполнилось 435 лет. Для нас это очень важное событие. Кезлевде карате бойынша бұтын Русия ярышлары кечті. Бұтын мемлекетімізден 500-ден зияде спортчы арасында ең яқшыларыны сетчілежек. Олар сондыра Русия чемпионындаки чықышларда іштірак етежеклер. Кележек сенеден башлап карате бойынша медаллер ilk sefer Олимпик ойынларында ойналажақ. Мұхбирлеріміз спортчыларнен көріштілер ве шарқи күрешінің инжеліклеріні сорап білділер. Тенгиз Калдани озгун урувларны идман ете. Догма Кабардин-Балқариялы спортчы Бұтын Русия ярышларында Қырымны тақдим етті. Тенгиз 17 елік спортив карьерасы девамында Европа чемпионатында мукафат қазанды. Эко Кери Русия чемпионатында ғалип чықты. Очень хорошая конкуренция уже сейчас и впоследствии тоже будет. То есть с каждым годом все больше людей приезжает. Тенгиз турнирінің чуқысы штиракчылары кыбы Халқара карате федерациясының азасы ола. Услуп жетіндегі хусусиетлерден ғайры бұл тешкілятның спортчылары Токиода кечірілежек Олимпик ойынларда карате спортчы шыты тақдим етежеклер. Тешкелечілар қайд еткенлеріне көре кезлевдегі турнир более мақсадларға илк адымдыр. Если это касается именно крымских спортсменов, это отборочный турнир для крымчан на чемпионат России, который будет 6-8 ноября в городе Казань. И отборочный турнир для первенства России, которое будет в Тюмени, значит, 6-7 декабря. ВКФ карате Олимпик спортчы шытлығы. Оның үшін тетбордан тешкіл етілівіде пек yüksek seviyede hazırlана. Бір татамеде бір қача кем çalışа. Урувлар ве вақыт таблода көстерілі. Ата кемлерге мұнда айры ерлер берілді. Қайделерге көре более ерлерден олар кетмеге ақлары yok. Умумен медаллерінің 44 комплекті дарқатылажақ. На 3 татами выступят более 500 спортсменов. Разыграют они 44 комплекта медалей. Победители в общекомандных выступлениях увезут домой вот такие вот кубки. Кезлевдегі турнирге 15 региондан спортчылар келіп етті. Тешкелечілар еменлер бүгінгі ярышларда Русияның ең көчлі каратестлері чықышта бұлыналар. Я считаю, что Крым – это одно из самых интересных, перспективных мест для развития такого вида спорта, как карате. Наши спортсмены достигают высоких результатов. Мы поэтому благодарим весь тренерский состав за то, что отстаивают наши спортсмены цвета нашей республики, флага. Мы этим гордимся. Ярышларның бірінші күні медальлерінің чоқысы юниорлар ве пара каратестлері арасында ойналды. Ярышларның сонки күні татамеде абсолют ве умым тақымчықы категорияларының векілері чықышта бұлына жақлар. Фатиме Сейдаметова, Руслан Минаев, Дмитрий Низовой, Милет үшін. Бұғырчада Мангуб спортив клубы өз доған, яни яратылған күніні қайдатты. Тәдбірде 25-тен зияды спортчы ве оларының ана бабалары топланды. Ең яқшы күрешчілер үшін спортив күреш федерациясының президенті Ахмад Булат ортақлық күреш тұтушыларына кечірді. Клубның фаалиеті ақында бұзым левхамызда. Татамеде Ахмеджетнің яш чемпионы Имран Нурулаев. Юнан Рома Курешанин енді бір қач елдан берлі ұғраша. Спортчы 25 килоға жечекі категориясында чықышта бұлына. Ойынды бірінші дақылардан рақыбыны еңне ве бірінші баларны қазанып башлай. Как тебе удалось заработать больше баллов? Я ему сделал перевод и нарок с вертушкой. Бұғырча микрорайонның 25-тен зияде күрешчісі Мангуб спортив клубында топланды. Зал өзінің бірінші доған күніні қайдете. Зибеде Нурулаева 8 яшлы күрешчі Имран Нурулаевның анасы ОР вақыт оғлына қол тұта. Бүгін есе залға бұтын құрандасынен келділер. Мұнда спортчының ана бабасы ве қыз қардашы бұлына. Очень нравится наш тренер Ахмат Нариманович.
очень рады, что конкретно к нему ходим заниматься борьбой. Ребенку очень нравится, вот это самое главное. Да. Он нас не раз уже занимал первые места. Ортақлық ярышларына спортив күреш федерациясының президенті Ахмат Булат кечере. Ол ғалеплер йоқ ортаға чыққан бір балайынды чемпиондыр деп ышандыра. Ярышлардан соң есе балаларға татлы зияфетлер азырладылар. Бұл зал бір елавелсі девлет думаме бұсы Руслан Балбекнің тешебюсілі бір мескен ноқтаға спортзал адлы программа бойынша açılды. Қырымда умумен 8 модуль спортзалы құрылды. Бүгін Мангоп спортив клубында 5 группа идманлар кечере. Милеве Юнан Рома күрешлері бойынша дерслеріні учидманжы кечере. Работает зал круглосуточно, скажем так. В 9 утра начинаются тренировки, 9:30 вечера заканчиваются. То есть 5 тренировок идет, соответственно. Самый маленький к нам, который ходит, это 4 года. Вы сегодня видели, как он боролся умело. Ну и самый, который взрослый, самый именитый борец нашего полуострова, это Сулейманов Рустем, который завоевал множество медалей на международных турнирах, на всероссийских, само собой, на чемпионатах России. То есть, его перечень, его наград очень велик. Ахмат Булат айтқанына көре залының əsas мақсады сағлама ятарзыны рефақат етуғдыр. Идманжылар емен бұл микрорайонда чемпионлар несілі осып чықажақ. Фатиме Сейдаметова, Севиля Меметова, Рафаэль Вахидов, Миллет Ичун. Ялта шайрынды суф усты денежделер күні нет выше чести родине служить серлевала Арби ватан перверлік акциясы кечті. Сәкелер үшін қара деңіз флотының Арбиве махсус техникасы көстерілді. Ялтаның ялы кенарында тарла ашханелері де чалышты. Байрам қара деңіз флотының ерве ойын ансамблінің концертінен девам еттірілді. Орехово-Зуева адлы Арби гемінің палубасында есе Ялта шайрының талибелері Юнармия адлы Бутунрусия Арби ватан первер арекетінің сыраларына қошылдылар. Тантаналы ант етуден сон оларға ишаретлер бағышланды. Разрешите от себя лично, от члена военного совета, от экипажа корабля поздравить вас с этим замечательным днем. Пожелать вам прежде всего хорошего настроения, творить, созидать, любить. И чтобы сегодняшний день для вас был самый-самый запоминающийся. С праздником вас! Bundan da gayrı musafirler için istihbarat ve deniz pехотасы bölükleri çakışta bulundular. Gemide ekskursiyada keçirildi. Bugünkü bu episi haberler Millet telekanalından ayrılmanız. Hayırlı akşamlar.